Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Егемендіктің тұрақтылығы мен елдің тыныштығының арқасында міне әр қала дәл осылай күннен күнге көркейіп, зәулім-зәулім үйлер тұрғызылып жатыр. Мемлекеттік бағдарламамен салынып, халыққа таратылатын осынау көркем үйлердің келбетіне кім қандай үлес қосып жатыр? Бүгінгі бағдарламада біз сіздерді осындай жоғары қабаттағы үйлерге жеделсаты жасайтын серік ағамызбен және өскен-өнген Өскенбаевтар әулетімен таныстыратын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып, арнамызға уақыт арнаңыз ағайын. Серік ағамыз жұмыс орнында екен, біз әдейі осы жерге іздеп келіп, мына жеделсатының қалай және қанша уақытта жасалатынын өзінен сұрақ көрейік. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Біз мынау асларына телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік. Өзіңізбен, жанұяңызбен танысайық, ел таныстырайық деп рұқсат болса әрине. Бірақ енді жаңа хабарласып көрсек, жұмыс орнында дейді. Не істеп жатсыздар? Көріп тұрғаныңыздар, қош келіпсіздер біріншіден. Мына біз қазір тұрған жайымыз машина жайы деп аталады. Лифтің басқару, мотор станция управление басқару жүйесі білім осында. Мынау бізде тұрған осы нысан. Жақында өкіметтік қол жетімді бағдарлама бойынша күзей деп тұрған нысандар болып есептелінеді. Дәл қазіргі уақытта монтаждау жұмыстары бітіп, лифтіні сынақ жұмыстарына дайындап жатырмыз. Бұл жігіттер, мына наладчик жігіттер, біздің инженер, олар осы жұмыстарға айналысып жатырмыз, дайындап жатырмыз. Бәрекелді. Бұл енді жеделсаты жасау қаншалықты қиын? Үлкен жұмыс па? Иә, әрине бұл инженерлік жағынан сондай сложный дейміз ғой енді. Күрделі механизм болып есептелінеді. Бұл лифтер Беларусьтан шығады, Беларусьтан жеткізілген. Қытайдан, Кореядан алдырамыз. Бірақ осы нысанда мына қойылған құрылғымыз Беларусьтан шыққан құрылғы. Бұны жасау үшін әрине шеберлік керек. Біздің мамандарымыз оны біраз жылдан бері істеп келе жатқан мамандарымыз бар. Бұл керек жарақтар Қазақстаннан шыға ма? Қазақстаннан өкінішке орай қазіргі жағдайда көп қадамдар жасалып жатыр. Барлық заттар шықпайды, енді ептеп жаңағы. Бұндағы тұрған халықты жоғарыға көтеретін де төменге түсіретін де сіздер болып тұрсыздар ғой енді. Иә, иншалла солай деп айтамын. Бірақ енді жұмыс орындарыңыз ыстықтау екен. Біздің енді тақырыбымыз берекелі шаңырақ болғаннан кейін отбасыңызбен таныстыруға қалай қарайсыз? Таныстыруға қарсы емеспіз. Олай болса мен қазір жігіттерге тапсырмамды берейін. Бәрекелді. Күте тұрсаңыздар, сосын бірге боламыз. Болды аға, күтеміз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ата, қалайсыз? Рахмет, салам алейкум. Ақсақал көрсек қуанатын болдық қазір. Осында бір ақсақалдар керек қой бізге. Ал, қош келіпсіздер, қажеке. Мына шаңырағымыз осы. Мен бір сыпыра таныстырып өтейін. Үлкеніміз Жорабай атамыз, ақсақалымыз. Қасында тұрған менен кейінгі бауырым, аты Бақыт. Оның жанында тұрған үлкен әпкеміз Мария есімі. Жанында тұрған қарындасымыз Қадиша, сосын ең кенжетай еніміз
есімі Ерболат. Үйдегі ең кенжеміз болып. Атамыздың артында тұрған жездеміз аты Асылхан. Жанында тұрған әпшеміз Гүлзейнет есімі. Сосын мына жоғарыдағылары немере, жиендер, немерелер. Болады. Қане, мұны шаңырағымыз осы отбасымыз. Қош келіпсіздер. Алла разы болсын. Енді көп тұра бермей, ішке кірейік қане. Бәрекелді. Қане, жүре беріңіздер. Алла разы болсын Серік аға. Міне, дәм тұз беріп шаңырағыңызға келіп жеттік. Жаңа үйге кіре берісті мен ақсақалды көріп қатты қуандым. Шына керек бұл кісілердің әңгімелері бір ерекше болады ғой өзі. Бұл кісілер әшейін әңгіме айтқан кезде де үлкен тарихты оқығандай болып отырамыз. Сондықтан осы Жорабай апамыздан сұрайыншы. Ата, сіздің өмір тарихыңыз қалай болды? Жалпы өзіңіз жайлы айтыңызшы. Менің Мен өмір тарихым ол ада болмай жақын арада. Тыңдауға дайынбыз. Мысалы үшін, мен әкеден жалғызбын. Боп өстім. Анам мені туғаннан кейін бір айдан кейін қайтыс болып кеткен. Бір апамыз бар екен. Оның бала шағасы қайтыс болып шетінеп, жаңағы қызылша дейді ғой, қызылша деген ауру шыққан екен ғой бұрын. Оның емі болмайды екен. Содан қайтыс болып кете берген екен. Шалда қайтыс болды ақырында 10 бала тудым деуші еді, 10 перзент тудым. Бәрі әжептір әжіріп, біреу болып қалған уақытта дейді, шетіне берді деп. Содан бір өзі қалған екен. Содан ауылға кеп тұрады екен, үйге барсам дейді, бір өзім жінді болып кеткен дей боламын деп, ауылға кеп тұрады екен. Жамиет адам қайтыс болғаннан кейін алдағы қариялар, ағайындар жиналып келісіпті. Осы баланы сол апаға берейік деп. Мақұл деп келісіп, сол апа келеді ау деген күні үйге келіп отырып, жаңа апам кепті ғой. Кесем дейді, бәрі осы қыздар күлдеп, құрметтеп, кел-кел деп атыр дейді. Бұрталай адамдар, ауылдың адамдары дейді. Бұл қалай болды екен деп, кіріп отырдым дейді. Бір уақытта әңгімені бастады дейді, мынау Өскенбай ініміздің үйіндегі келін қайтыс болып кетті. Бір айлық баласы жетім қалды. Осыны енді сізге не қылсақ, тапсырсақ. Өлсе Құдайына барар, өлмесе адам болып кетер деп. Сенікін мен айттым дейді, ағалар мен 10 перзент тудым, бәрі шетінен қайтыс болып кете берді. Енді біреудің баласы маған бала бола ма? Болмайды, көнбеймін депті, алмаймын, керек жоқ депті. Мен өзім бұл неден өткен адамым депті де. Сіз бір уақытта қарасам дейді, шырылдап, жас шағалақтың дауысы шығып жатыр дейді. Біреу көтеріп жүр дейді далада. Содан дереу өзім ойым бұзылып дейді. Мен тәуекел асырайын депті. Жаңа апам айтады, ол уақытта соска анау-мынау жоқ қой, магазинде жоқ. Аузыма сүт құйып, тіліме сордырамын дейді. Тілім ісіп кетеді дейді, азанда сөйлей алмай қаламын дейді. Сөйтіп, сол мен әйтеуір адам болып кете беріппін ғой, қойдың сүт менен. Сөйірдің 42 жыл соғыс қалып кетті ғой әкемді. Ростовта қайтыс болды деп хабар алды ғой. Соғыста. 44 жыл ма? Иә, 44 жыл. Иә. Бұршақтан бастаймыз. Сенікін тағы қылтығы ұзын-ұзын тәк-тәк деуші еді. Көктемде шығады, дәні бар. Соны теріп әкелемін. Күнге кептіріп, өртеп жібереміз қылтығын. Дәні қалады, соны қуырып әйтеуір келге тиіп талқан қылып жейміз. Жалаң аяқ, жалаң бас дегендей. Дәз бір
жағдай болып, апам кергенем жоқ, бір жасықты бұзып, дамбал тігіп берген, іштан тігіп берген. Сонымен не ағамыз? Жамап киеміз бәрі, бүтін киім жоқ киім. Жамап. Сөйтіп, апам қартайып қалған нетті. Сөйтіп, іске жарамаушы еді, кейін ауырып жатып қалатын болды. Өзім ауқатын пісірем, кірін жуғамын әйтеуір, нанын табамын. Одан жаңағы сәлер жетті Ташкенге сабан апарып сататын болдық. Дарбыза сапқозы 5-ші әделені ашқан. Сөйқа уборкіге кеткен едім, сөйқа телеграмм барды, апа қайсы болды деп. Содан келіп мынау өзбек энергострой дейді. Мына постанцияда еді, контор. Соған жұмысқа кірдім, ленешік болып. Самарқан Бұхара линиясына кеттік. Самарқан Бұхара линиясын тартып, демалысқа келдім. Мынау Ленинский дейді ғой, Енгіліс қалқоз жерде бір ағамыз қалқоз бастық еді. Соның балдызы бар екен, өз Шыршықта фабрикада істейді екен. Соған кеттік деді, өзін шофырменен Табақсайға кеттік. Ағам мен жаңағы шофыр кешкі пойызден түседі екен, ап кесе мен жаңағы ағам бәріміз пойыздан күтіп алдық, станцияға барып күтіп алдық. Пойыздан түсті, сәлемдесіп, енді екеуіңіз біраз сөйлесіп қайтыңдаршы деді, былай шығып. Екеуіңіз бар, я қалай, мен Шымкенттен келдім, я. Шымкент қалай? Қайдам, Шымкент көрген емесін, бірақ естігем Шымкент. Деді, көрмесен көресін енді. Жағдай сондай болып тұр енді, ондай-мындай дедім. Сөрден ауқаттанып, жаңа өрік-мөрік қалтасын толтырдым ана әпкесіне. Сөйтіп... Қалың болды. Сөйтіп олар жаңа шофыр бала әпкесін алып кетті үйіне, Табақсайға. Біз таксиге отырып, Шымкентке келдік. Біраз жылағансып алдық. Әпкесі. Осы жерден жер алдыңыз? Осы 25 сотты жер берді жаңа сапқозды комиссиялары. Сөйтіп жаңа сапқозда істедім. Екеуміз мына биіктеу еді ғой. Бүлдегірмен кейін тегістеттім ғой, соны қыш құйдық қой. Апа екеуіңіз ба? Жоқ, апа екеуіміз құйдық. Мен жұмысқа кеттім, торпақты апа міне арықтан су келсе су құйып жібітіп қояды. Я мысалы пәстен өзеннен су ағады. Соны шелекпен тасып су лай жібітіп қояды. Сол жұмыстан келіп 142-ге қыс құйып тастаймыз. Демалыс күні 5-600-ге апарамыз. Демек бала шағаның қара шаңырағы осы ғой, ә? Бәрі осы жерде туылды бастасында. Сіздің енді қызмет жолыңызға қарасақ, Серік ағамыз өзіңізге тартып туған екен, тура. Жолыңызды қойып. Бұлда мен сияқты жұрттың қамын ойлап, лифті, ол да сауап деді ғой лифт. Құдайға шүкір, немерелердің бәрі ата-ата деп тұрады бәрі. Ана кішкентайлар тиын бар ма деп келеді ғой. Бәріне тиын сақтап жүремін. Жақсы, Құдайға шүкір бәрі. Қазіргі өміріңізге жалпы? Бәрі. Келіндерім де жақсы. Қабақ шыт қараған емес маған. Бәрі Құдай бере саған. Серігіңіздің қолында тұрып жатсыз ба қазір? Серік менің қолымда тұрады айтпақшы. Ата, Алла разы болсын. Алла ғұмырыңызды беріп, Құдай қаласа. Қариясы бар елдің қазынасы бар дейді ғой, мынау шаңырақтың қазынасы өзіңіз деп ойлап отырмыз енді, Аллаға шүкір. Анау, мен асырап алған апама рахмет айтшы еді. Балам айынан айын, айдың жарым қараң болса, жарымы жарық болады. Сен көретін жақсылықтарың бәрі алда әлі, уайымдеме деп айтып отырушы еді. Құдайға шүкір, соның енді қиыншылықтардың бәрін жетімшілікті көрдік, жалғыздықты көрдік. Енді мені көпшілік, Құдайға шүкір. Енді о дүниеміз қандай болады, оны Алла біледі тағы. Ата, рахмет әсерлі әңгімеңізге. Бір қуаттанып қалғандай болдық. Қазіргі өміріміздің
қадырын білгендей болып отырмыз. Енді ондай қиыншылықтан ұрпағыңызды Алла сақтасын. Енді анамызға рахметтік осыдан 4 жыл бұрын дүние салды, бірақ ол екеуі де өзіңіз естігендей қиыншылық көп көрді ғой. Бірақ бала-шағасын тәрбиеледі, үлгілі, өнегелі, тәрбиелі етіп өсірді. Енді жаман емес біз, енді бәріміз жақсымыз, қыздар да, балдар да деген сияқты. Бәріміз жақсымыз, әкеміздің жолын қойған серік болды. Серіктің де жұмысы жақсы. Қазір Аллаға шүкір, бәрі Құдайдың арқасында. Мынау отбасы үлкен шаңырақта осы серік пен саяқшы келініміз отырады. Бәріміз осы үйге келуге жанталасып тұрамыз. Әкеміз өте мейірімді кісі ғой, өзіңіз көргендей. Соған асығамыз. Сол кісінің батасы, сол кісінің әрбір сөзі, мәнді, мағыналы әңгімесі бізді тартады осы үйге. Сол сияқты, енді келіндерімізде жайдары ғой. Сондай бір тамаша, дастарханды жайып, жайнатып, жылы жүзбен қарсы алады үнемі келгенімізде. Бала-шағамызбен асығып келеміз. Сол тамақ, бәріміз, біреуіміз келгенде бәріміз жиналамыз осы дастарханға. Ана қазір енді телефон деген бар ғой, ой, сен келдің бе, сен келдің бе деп. Енді келін жақсы болғаннан кейін шығар, келін жаман болса бұл үйге ешкім келмейді ғой мысалға. Сол Назира анамыздың бір жақсы қасиеттерін айтыңызшы. Жақсы қасиеттері өтірік сөйлемейтін, біреуге күйеуіне қарап, әкемізге қарап қарсы сөйлеген адам емес. Әкемізді қалай сыйлайтын, қазір енді соның ақ деген алғыс, қара деген қарғыс болды ғой. Екеуі де намазын үзбеді, өмір бақи екеуі де намаз оқыды. Енді біз де қазір солардың тәрбиесімен, үлгі өнегесімен келе жатырмыз деп ойлаймыз. Үлкендерге қарсы сөйлемейміз деген сияқты, жаңа намазымызды үзбейміз. Бізден кейінгілеріміз де Аллаға шүкір намаз оқиды, Алланың арқасында шығар деп ойлаймыз енді бәрі. Ұлдарымызда мысалға осы үйдің бала-шағасы түгел, мына ініміз Серік мысалға 2 рет қажылыққа барды, Алла разы болсын. Анамыздың бір кереметтей қасиеті, еріне қарап еш уақытта атын атамаған. Біздің әкемізге қарап атын атамаған. Оны сіз деп сыйлап өткен. Сол шығар оның бір ерекше бір қасиеті. Ата, мен кешегі сіз берген сүрені жаттадым. Ой, най, қаны оқы. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Мәлік яумид дин. Ияке нәбеду, ияке нәстаин. Ихдин ас-сират аль-мустақим. Сират аль-лазина нәмта алейхим. Ғайрил мағзуби алейхим валаззалин. Амин. Ой-ой, амин. Өмірің ұзақ болып, құлақ аласа, жақсы не болып шыға бер. Ой, рахмет. Өте бір тамаша әңгіме болды. Рахмет сіздерге де. Қажымхан бауырым, енді мына таза ауада тұрып кішкене әңгіме қылсақ, отбасымыз осын деген. Асықшық. Қане, төлетіңіз. Бияқтай өз отбасыңыз ба? Мұнда мен өз отбасым болады. Бәрекелді. Мен тағы бір таныстырып жіберсем. Атамыз мақтап отқан жеңгеміз ғой енді. Осы үйдегі атамыздың келіні, менің жолдасым, есімі Саяқыш. Бәрекелді. Менің ұлым, үлкен ұлым Нұрислам. Нұрлыхан екінші ұлым. Мына кішкене кенжеміз Аружан. Бәрекелді. Үлкен қызымыз енді тұрмыста. Тұрмыста ма? Астанада тұрады. Кән төлетіңіз. Кән, бар бір қарбыз әкеліңдер, не де отырып қарбыз жейік. Бісміллә. Үлкен қызыңызды ұзаттыңыз болсын да. Астанаға кеттің. Иншалла. Бәрекелді. Енді бұл шаңырақ, шаңырақтың ішіндегі шаңырақ болып тұр ғой енді. Атамыздың алдында отбасыңызды құрдыңыз. Жалпы өзіңіздің отбасымыздың құрылымы жайлы айтыңызшы. Сол 1992 жылы осы шаңырақ
құрғанбыз. Жолдасым сол Өзбекстанның қызы бұда. Өзіңіздің қызметіңіз белгілі. Жеңгеміздің қызметі ата-ененің қызметі болды. Енді ұл қыздарыңыз неге бейім болып келе жатыр? Ұл қыздарымда ол үлкен ұлым қазір осы техникалық мамандықты игеріп жатыр. Программист мамандығында университетте, мына Мұхтар Әуезовте. Алла қаласа осы соңғы курсына өтті бейіл. Одан кейінгі мына екінші ұлым мектепте 10-ші сыныпты бітірді. Бұл өзі спортқа бейімдеу. Балалар 7-ші спорт мектебі бар, футбол мектебі бар, неде олимпиада резервтерін дайындайтын. Сонда сол футбол ұйымына қатысады. Әжептеуір жетістіктері бар. Биыл қазір осы өткен айда, жоқ, осы айдың басында Қызылордада чемпионат болып, Қазақстан чемпионатынан бірінші орын алып келді. Ай, бәрекет. Қуаныштымыз. Болсын. Кенже басы Аружан қызым, бұл Демалып қаласын келді, тазалауды тартып отыр. Қазіргі заманда өте көп нәрселер болып жатыр ғой. Техника дамып, технология дамып, адам санасына да көп әсер етіп жатыр солар. Сол мына өсіп келе жатқан жастарға алаңдаймыз. Солардың жетегінде кетіп қалмаса, тура жолмен жүрсе деп. Еңбектенсе ол үшін еңбектену керек. Еңбекте көп нәрсеге тәрбиелейді. Оның бәрі енді Алланың қалауымен болатын нәрсе. Еліміз бар, болашағымыз бар, иншалла әйтеуір сеніміз зор. Алла қаласа үлкен табыстарға жетеміз деп ойлаймыз. Сол қазіргі өз қоғам демекші, жаңағы үйіндегі қариясынан бас тартып, қарттар үйіне өткізіп жатқан жанұя аз емес қой. Жалпы сіздің үйіңізде қария бар. Қария болудың артықшылықтары қандай? Үйде қария жүрудің. Иә, қария бар үйдің артықшылығы көп қой. Осы төңіректің өзінде келетіндер болса, ағайын, көрші қолаңдар болсын, қария бар болсын, әртүрлі жиындардан болсын, қариясы бар деп осы үйге келеді. Қариясы бар деп әр ақыл бата алғылар келеді. Сіздерде енді осы бағдарламаларыңызда соған байланысты ғой. Берекелі шаңырақ деген сіздерде бізде осындай қарияларымыз болса мүмкін сіздермен біздер кездеспеуіміз де мүмкін еді. Иә. Мұны сіздер осындай тақырыпты арнап алып осындай арнайы бағдарлама түсіргендеріңіз үшін Алланың разылығы болсын сіздерге де. Жалпы осы қара шаңырақтың несі сәні қария дейсіз ғой. Иә, әрине. Қария бар жерде қонақтар да, ағайын туысқандарымыз да сол қария бар деп келеді. Біз айтады ғой, қонақ келсе өзімен бірге 10 несібе алып келеді дейді. Соның біреуі қонақтың несібесі болса, 9 несібе сол жерде қалады екен. Сол несібенің бәрі қарияның себебімен келіп отыр. Иә, қарияның себебімен сондай несібелерге жетіп отырмыз деп ойлаймыз. Аллаға шүкір, енді атамыздың жолын сізге беріп, Құдай қаласа сол кісі сияқты қария болып, кейінгі ұрпақтарыңызға жаңағыдай әңгімеңізді айтып отыратын күнге жеткізсін. Әумин. Алла бәрімізге сол тілегімізді жеткізсін. Енді бізге рұқсат етсеңіз, мынау дала қараңғы болып, түнге дейін отырдық қой шаңырақтарыңызда. Көп отбасыға барып бұндай түнге дейін уақыт әңгімелеспеп, біз атамыздың әңгімесімен отырып қалдық дегендей. Енді бізге рұқсат етсеңіз, иә, біз аттанайық енді. Сіздерді де жібергіміз де келмей тұр былай айтқанда. Өте жақсы, мәнді, мағыналы әңгіме айттық деп ойлаймыз. Біз бүгін береке іздеп келіп, бірлігі мол әулетке жолықтық. Байлық іздеп келіп, қазынаға жолықтық. Әр отбасымыз осындай берекелі болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.